Шымкентте карантиндік шаралар күшейтілді. Коронавирустың таралуына жол бермеу үшін қаланың бас санитары жаңа қаулыны жария етті. Өйткені шаһарда эпиджағдай күрделі. Күн сайын 500-ге жуық адам жаңадан коронавирус жұқтырып жатыр. Кешегі күннің өзінде 520 жаңа жағдай тіркелген. Алдыңғы күні 499 адамнан анықталған еді. Сол үшін кәсіпкерлік нысандарының жұмыс уақыты шектелуде. Осыған байланысты осы соңғы қаулыменен бүгіннен бастап мына қоғамдық тамақтану орындарын жұмысын тоқтатып отырмыз. Эпидахуал жақсарғанға дейін, бірақ ашық жобасына қатысатын осы қоғам тамақтану орындары болатын болса, олар күнделікті сағат 17:00-ге дейін жұмыс істей алады. Бірақ сенбі, жексенбі күндері жұмысын тоқтатуы тиіс. Ал енді мына жазғы алаңдар болатын болса, летниктер дейміз, олар да жұмысын тоқтатады, бірақ ашық жобасына қатысушы объект болатын болса, онда сағат 20:00-ге дейін жұмыс істеуіне рұқсат беріліп отыр. Сол сияқты сауна, спа орталықтар, бассейндер жұмыс күндері жабылады, бірақ ашық жобасына қатысатын болса, күнделікті кешкі 5-ке дейін рұқсат беріледі. Спорттық нысандар, фитнес орталықтарға да жұмыс күндері ашылуына рұқсат жоқ. Ал ашық жобасымен істесе, жұмыс күндері 17:00-ге дейін адам қабылдай алады, бірақ сенбі-жексенбі жұмысын тоқтатуы тиіс. Кинотеатрларда тек жобаға қатысса ғана жұмыс істейді. Осы ашық бағдарламасы арқасында қызыл-сары статустармен қалада қыдырыстап жүргендердің қатары көп екені анықталып отыр. Олар 14 күндік үйдегі карантинде отыруға тиістілер. Өкінішке орай, біз бүгінгі күнде бізде 303 жағдай тіркеліп отыр. Осы қызыл және сары статуспенен статус бар азаматтар. Мынау ашық жобасына қатысушы объекттерге барып, мына QR кодпенен өздерінің статусын анықтаған кезде осы 303 жағдай тіркеліп отыр. Қызыл және сары статустағылар үй карантинін сақтамай көпшілік орындарға барғандары. Олардың ішінде 92-сі қызыл статустағылар, ал 211-і сары статустағылар. Айта кетейік, карантиндік режимді бұзып, сары не қызыл статуста бола тұра үйден шығып еркін сілтеген адамдар жауаптан құтыла алмайды. Оларға 30 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынып жатыр. Ботагөз Әбдіжәлел, Нұрланбек Саидов, Роман Пірімқұлов, Нар-Ньюс.